Балина этно-орыс бірлестігінің 30-ға жуық өкілі қазақ тілін үйреніп жүр. Тіпті Әзірбайжан, Корей, Татар, Башқұрт этно-мәдени бірлестіктерді ана тілімізге қызығушылық таныта бастаған. Бастамаға Қазақстан Халқы Ассамблеясы Атырау мақтанышым жобасы қолдау білдірген. Яғни қатысушылар жарты жыл білімдерін шыңдайды. Оларға еркіндік беріліп, сабақ ерекше форматта өтіп жатыр. Көбі қазақ тілін үйреніп, салт-дәстүр, әдет-ғұрыппен тереңірек танысқым келеді дейді. Всем свободно могу пока говорить, но... Бұл жобаның бізге бергені көп болды. Қазақ тілді сөздермен сөздік қорымды арттырдым. Оларды дүкендерде, кездесулерде, диалог құрғанда жиі қолданамын. Және қазақ тілін бұрынғыға қарағанда жақсы түсінетін болдым. Атырау мақтанышым. Мы его назвали «Атырау гордость моя», который состоит... Атырау мақтанышым жобасы үш бағыт бойынша жүзеге асады. Бірлестік қаланың өткен тарихын зерттеу, өңірдің ағын жазушыларының, ғалымдарының атаулы күндерін естен шығармай, кездесулер өткізіп тұрады. Әрқайсымыздың тіліміз бен түріміз әр алуан болса да, біздің отанымыз бір, ол тәуелсіз Қазақстан. Мемлекеттік тілді меңгеру, оның қолданыс аясын кеңейту ел азаматтарының парызы деп білемін.